Қарағандыдағы шахтада болған апатқа жауаптылар 7 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Төтенше жағдайға қатысты жан-жақты аудит жүргізуге келген Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау комитетінің төрағасы заңда осындай жаза қаралғанын жеткізді. Қазір бұл қайғылы жағдай бойынша қылмыстық іс қозғалып тергеу басталды. Ал құтқарушылар болса әлі екі кеншіні іздестіруді жалғастыруда. Соңғы мәлімет бойынша апаттан 3 адам көз жұмып, 11 адам ауруханаға түсті. Қазақстан шахтасына шыға алмай қалған үшінші кенші де өлі табылды. Екі тәулік өтсе де шахтадағы өртті ауыздықтау мүмкін болмай тұр. Соған қарамастан құтқарушылар жер астынан шыға алмай қалған кеншілерді іздестіру жұмыстарын тоқтатар емес. Десе де қара қою түтін мен кен орындардағы ыстық ауа қатты кедергі келтіруде. Қарағанды облысы әкімінің орынбасары Вадим Басин екі кеншінің тірі қалуына үміт аз дейді. Представляете, сколько времени уже прошло, самоспасатели уже не работают. Қаншама уақыт өтті, олардың қорғаныс құралдары қазір жұмыс жасап тұрған жоқ. Ол 5 сағатқа ғана жарамды. Соған қарамастан үмітімізді үзбей іздестіруді жалғастырып жатырмыз. Қазір апат болған кен орнында арнайы комиссия құрылды. Оған Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің бас инспекторы төрағалық етеді. Оның сөзінше апатқа жауаптылар 7 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Десе де бас прокуратура қайғылы жағдай бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 277 бабы бойынша қылмыстық іс қозғады. Тергеуден кейін апаттың себептері анықталып, материалдар сотқа барады, сол кезде сот жауапкершілікті анықтайды. Қылмыстық кодекске сәйкес, егер сот шешімімен басшылық кінәлі деп танылса, онда 7 жылға дейін қылмыстық жауапкершілік қарастырылған. Аталған қайғылы жағдайға қатысты еліміздің кәсіподақ федерациясы өкілдері де алаңдаушылық білдіріп отыр. Олар жыл сайын болып жатқан апаттарға компанияның өндіріс орындардағы қауіпсіздікті сақтамауынан туындап отыр дейді. Соңғы 2 жылда ArcelorMittal Теміртау компаниясына тиесілі 8 шахтасында 8 кенші қаза тауып 26 адам жарақат алған, ал 2 жұмысшының тағдыры әлі белгісіз. Айман Сағатай, Нұр Ракешев, атамекен бизнес арнасы, Қарағанды облысынан.